Ерасыл мен жалғастырамыз, я? Ерасыл, келіңіз. Бізде құрметті көрермендер, осы уақытқа дейін бір жұп пайда болды. Ерасыл мен Айжарқын деген. Ал Ерасыл, жұп болған қалай және туғандарыңыз, туыстарыңыз, жақындарыңыз не деп жатыр? Жақсы пікірде. Ең бастысы үйдегі анам қолдап отыр. Апам, әжем және туған туысқандарым мен әрісіге сөйлесіп отқан жоқпын. Өзіңізге ұнап жатыр ма? Барлығы? Өмірімде бір сәл өзгерістер пайда болып отыр да. Жақсы жағынан? Жақсы жағынан, әрине. Кездесулер болып жатыр, тоқтап қалған жоқ қой? Жоқ, тоқтаған жоқ. Бірақ алдағы субота воскресенье ғана кездесе алмады, бір кеше кездестік біз. Сіз бір жақсы әндететініңіз бар еді, сол бір әнді тыңдауымыз керек еді? Бұйырса алдағы уақытта. Иә, сөз бересіз ғой. Иншалла бұйырса. Ал Айжарқын шақырайық онда. Шақырайық. Айжарқын, келіңіз. Студиядан бір осы дауысты, балан жылаған дауысын байқаған болсаңыздар, ол Айжарқынның балапаны бүгін бірге келді, қараңыздаршы. Қандай көріңіз? Қара қапты. Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Жақсы. Шүкір. Ерасылға ұқсайтын қызды алып келдім. Танысын деп. Керемет. Қанша ай болды? Бізге 9 ай. 9 ай? Тамаша. Ал енді Айжарқын, Ерасылдан сұрап үлгердік, сізге де сол сұрақты қояйық. Жұп болған қалай екен жалпы? Өте керемет. Басқаша сезімде жүрміз. Сіздерге де жұқсы болсын. Кездесулер тоқтап қалған жоқ па? Ерасылдың көңіл бөлуі, азайып кеткен жоқ па? Осы жерде айтып алыңыз барлығын жасырмай. Аллаға шүкір, бізде барлығы жақсы, кездесу ойдағыдай болып жатыр. Күннен күнге қарым-қатынасымыз нығайып, бір-бірімізге. Білмеймін, Ерекең тарапына қандай екен, біздің тарапымыздан бауыр басып, күннен күнге. Алла қаласа, бұдан да күшті күндерге жеткізсе екен. Ерасыл, сіз жалпы өзіңіз бала жансыз ба? Иә, негізі балалар жақсы көрем. Мен негізі қыз балалар жақсы көрем. Просто андай күтпедім де бүгін баламен келеді. Оның себебін түсіндіре кетейік. Баланы тастап кететін адам болмады да, өз өтінгенді. Бірге алып шықсам рұқсат, біз әрине қуана-қуана келістік. Құптаймын ғой. Ерасыл, бүгін көремін сізге көңіл екен, жатырқамай ма екен? Жоқ, айта кетейін, кеше Айжарқынға звондаған болатын. Айжарқын осы осылай суыт осыған кезде салмады қалдында сөз салған екен. Бір жерге барып тамақтан отырайық деген кезде Айжарқын айтқан, балам тастайтын ешқандай жер жоқ. Рұқсат болса, мүмкін келе алсаң, мен жаққа келсең деп, кеше келіп, дәмді тамақтар пісіріп, кеше қонаққа барғам, Айжарқын. Демек, танысып үлгергенсіздер. Әрине, танысып үлгеріп, ана, өзің дәу оған ең кішкенде ұстаған, андай, үйренбегенің ғой, әлі кішкенде. Е? Жатырқамай ма сізге, Айжарқын? Жоқ. Жаным. Жайғасыңыз, Ерасыл. Жайғаса беріңіз. Қорқам дейді. Сіздің қорққаныңыз бір түрлі екен. Алайын ба? Қорқпаңыз, байқаңыз. Ана жерде сасқалықты отырған өзі қобалжы отырған құлатып жүрмейді. Айжарқын, енді басқаша сезімдеміз дедіңіз, басқа әсерде жүрміз деп. Ау жаным. Кім ол? Екі көз анасында. Айта кетек, ойымыз жинақтай алмай қалдық қой. Кеше бізде кездесу болды, өте керемет болды. Ерекеңе хабарласам, досымен жүрген екен. Сосын менде үйде аминан тасайтын адам болған жоқта. Сосын тамақ дайындап оның үстіне.
Он с ней ауырып жүрген еді, Ерекен, соған малина мен чай берді. Мынандай нәрсе болып отырды, өмір сүрген сен қызық болып барады, өмір деймін. Сол кеше Амина екеу негіз танысып қойған, бала жан екен негіз Ерекен өзіде. Бір жағы ойлаған бұғана сынақ болады, сынақты өткіз алым келген ғой, бала жан ба, екеу бір-біріне көне ма, көнбе ма деп. Жоқ, кеше де осылай... Тек серіп жүр мені. Кеше де осылай қарап, күліп екеу бір-біріне. Күшті отқан. Түсінікті. Демек, сіз өзіңіз ас әзірлеп, Ерасылды қонаққа шақырдыңыз. Тамақтар дәмді мекен, Ерасыл? Сіздің тәбетіңіз зор ғой енді. Әбет күшті, ұнады. Ұнады деп отыр. Аминаға да ұнады дейсіз ғой, е? Демек, сіздерде барлығы керемет, барлығы тамаша? Аллаға шүкір, жақсы. Күнге-күнге бір-бірімізді жаңа қырымыздан неден танып атымыз, иншалы берсен алдағы уақытта жақсы күндер болсын деп ниеттеміз ғой. Түсінікті. Ал біздің қатысушыларымыздың енді пікірі, сұрағы. Темірланнан бастайық, шеткені өткен жолы жұбатанған кезде осы жерде ең ерекше қуанған жан. Ерасыланды өлең айтқанда бір жыладыңыз, осында әртті жұбатанған бір тағды әрең соғады. Жоқ, шын менде өте күшті қуаныштым кәдіндеш. Кім Айжарқын ең біріншіден саған, ең біріншіден сен үшін қуанып отырмын да, енді біз ұлдарға бізге лекші ғой бәрі, саған осында Ерасыл сияқты нағыз жігіт қазақтың осында жігіттер бар, жылататында, қуантатында жігіттер бар деген пример жігіт кездесіп тұр, соған саған ризамын да, екеуіңе өте көп бақыт тілеймін да, ақша да бақыт та тілеймін көп. Ақша мен бақыт тілеймін. Мен айтайыншы, Айжарқын, қош келдің. Мен Ерасылға сұрағым бар. Ерасыл, сен кеше мысалы кездестім дедің, Амина, мен қазірде қолыңда ұстап отырсын. Кішкен дұрыстап ұсташ, құлақ болатын сияқты. Жоқ, әдем отыр отыр. Саған сұрағым. Шын айтам, осы... Алуа ханым. Жарайды, Ерасыл, саған сұрағым, кездестің ғой енді, мына кішкен таяқ балапанды қолыңда ұстап отырсын, бір әкелік сезім деген пайда болып жатыр ма? Өйткені себебі мен айтып кетейін, кешегі біздің Аслан екеуміздің тақырымызда маған көптеген нелер келді, хаттар келді, біреудің баласы өзіне қарай алмайды дегендей. Я, біреудің баласы... Отыр әдемі. Әдемі отыр, отыр. Әдемі отыр, е? Жоқ, құлаты болатын сияқты. Құламайды. Жоқ. Сұрақ қандай болды? Я, біреудің балалары өзіңдей болмайды деген. Алла, сен сұрағым түсінікті болды, жауап берің, е? Я, жауап берсін сұрағым. Шынды айтын, әлі сезін алмайдым. Өйткені енді ғана бастап отырмыз ғой, бүрсенді қазір енді отыр айтпа қойын көтір күшті, ойбай сезініп отырмын деп. Пока что ондай нәрсе сезініп отырған жоқпын, бүрсе енді алдағы уақытта болатын шығар ондай чувство. Диана ханым. Салтанат. Әкелік сезім деп кетті ғой. Әкелік сезім, даже өзің туған баласы туылған кезде, ұлдардың барлығында сразу же ашылмайды. Даже аналардың өзінде туылған соң аналық махаббат ашылмайды. Біраз уақыттан кейін. Сол үшін бүгін кеше ғана көрді, и сразу же әкелік махаббатың ашылды ма деген, ол дұрыс емес сұрақ сияқты. Салтанат. Біраз уақыттан кейін ол ашылады. Уже баламен ойнаған соң, көрген соң, уже көңілін бөлген соң. Ол ашылу керек. Салтанат, мүмкін сенің жағдайында сондай болған шығар, бірақ мен көп басқа мен ағаларым бар ғой, балалар толған кезде әкелік сезімі толықтай ашылған көрдім. Бір уақыттан бір балан көрген сәттек ашылған көрдім. Сол үшін мен сұрағым сондай туындады. Мысалға, егер әкелік сезім ашылса, енді өзінде сол болып тұр ғой. Неге Аслан қолып? Аминаға ұнамай жатқан сияқты сұрақ. Жоқ, бұлай ғой, ол басқа біреу болсын, бұлай айтқанда айтады ғой, әкенің махаббаты жездеде, жақындығы жездеде. Сол сияқты мен егер де Ерасыл олай қазір дайын емес болса, немесе, білмеймін, қатты ренжімейм, себебі, білмеймін. Уақытпен келетін зат қой, уақытпен. Уақыт келе. Қазір абылай, егер сен мені естіп тұрсаң, шымылдықты жабасың ба өтініш? Абылай, шымылдық жабылсын. Зала кеткен дейме. Жабылып жатыр. Қорқып атырып жеті. Неге? Білім жеті панды зіртеп отыстыр. Дайынсың ба, витаминаға. Бізде сіздерге кішігірім бір ойын бар. Дәл қазір. Сіздер шошып кеттіңіздер ма?
сіздерге сұрақ қоямыз, қатысушылар сұрақ қояды сол кезде. Бір-бірлеріңізді нұсқау арқылы көрсетесіздер. Мысалға, үйде кім тамақты көп жейді, мысалға, кім тәбеті зор деген кезде бір-бірлеріңізді көрсету арқылы жауап бересіздер. Тек қана қолмен, е? Ал, дайынсыздар ма? Дайымыз, дайымыз. Дайынсың ба? Дайын бекен Амина? Дайын сияқты, е? Ал, кім қатты қызғаншақ? Кімнің тәбеті зор? Кім бірден қатты ашуланып кетеді? Кім бірінші боп кешірім сұрайды? Түсінікті. Кім әдемірек? Кім мейірімді? Ал келесі сұрақтарды қатысушылар қойып жеке кездесуде кім көп сөйлейді? Кім үйде ақшаны ұстайды? Болашақта. Айгөлек, үйдің тірліктерін кім істейді? Сұрақтар бар ма тағы да арыстан? Осы өзің ойып бастайсың ғой деймі ары қарай. Шығасың ба десе? Кім үйде тамақ көп жейді? Енді жалпы кездескенде кім тамақ көп жейді? Айттың ма? Кім ұйқыны жақсы көреді? Қалай болсын да бұлай бұлай? Кім ылғи кешігіп жүреді? Кім көп звандайды? Кафеге барғанда кім шөт төлейді? Кім телефонмен көбірек сөйлескенін жақсы көреді? Кім ұрысқақ? Кім жылауық десе? Кім суретке түскенді жақсы көреді? Екеуі де бірдей. Яна ханым, айтып кетсем бола ма? Ашуланған кезде кімнің қайтуы тез? Қайсыларыңыздың? Екеуі. Болашақта үйленуге ұсынысты кім жасайды? Деп. Бір-біріңді қайсысың көп еркелетесіңдер? Тош. Ерасылық түрге айтпаңыз. Сіз ереке-ереке деп еркелетеді ғой? Радной дейді ұсам. Қоша ханым дейім ғой. Қоша ханым дейсіз бе? Ай, қоша қаным дейді. Так, қандай сұрақ қойсайын? Кездескенде кім көп телефонда отырады? Кухняда жалпы кім көп жүреді? Спальнида ша десе. Кімнің талғамы жақсырақ? Сіздік сенімдісіз бе? Кім өзіне сенімдірек? Бірін-біріңізді кім көп іздейді? Бірінші. Кім бірінші ғашық болды? Белгілі болып қал. Кездесуге кім көп шақырады? Киім үлгісін кім жақсы таңдайды? Ерасыл өзің қатты жақсы көреді екен негізінде, е? Жоқ, өйткені алдында киімін сұраған кезде мен таңдап бердім ба? Үйдегі бірінші атаман кім болады? Сұрақ-сұрақ, ақшаны айттық, тамақты айттық. Тағандай сұрақ қойылмай қалды. Айгүл ханымда сұрақ бар екен? Екеулеріңіздің неғаған кезде қайсыларыңыз қызғаншақсыздар, қатты қызғаншақсыздар. Қалай? Қызғаншақ, қызғаншақ. Қызғаншақ? Иә. Айжарықтың ба? Айжарықтың ба? Кім көп қыдырады? Ерасыл? Білмеймін. Қолмен көрсетіп тұр. Әзірге мен шығам. Ағам сөйлеп кеткені ше. Иә. Ақша кім көп құртады? Айжарқын сіз? Мен шығарым. Асхат? Соңғы шешімді кім қабылдайды? Соңғы шешімді Ерасыл қабылдайды. Аслан? Кім сезімін көбірек білдіреді? Ерасыл жалпы сезімін білдірмейтін сияқты ғой, Арыстан. Кім бірінші ұрыс шығарады? Бір-бір. Асхат? Кім қыдырғанды жақсы көреді? Келесі деп жатыр Ерасылымдап. Кім инстаграм көп қолданады? Кім бір-бірінің қаттарын көбірек оқиды? Әлеуметтік желіде, смс. Ондай жоқ па сіздерде? Кім тез ренжиді?
көп нәрсені түсінген сияқтымыз осы ойынның арқасында. Рахмет. Абылай, шымылдықты ашсаң болады. Аминамыздың отырысы жайлы Ерасылдың аяғында. Қол ауызда. Керемет көрініс болып жатыр. Ерасыл, осы уақытқа дейін баламен отырып, сол бала қараған күндеріңіз болды ма? Иә, болған. Туған қарындасым бар, Альбина есімді. Өйткені әкем мен анам жұмыста кезінде садик өзім алып барып, сабағын қарап бірге, 7-ші класқа дейін бірге қарадым, нәлі ойдан бастап. Оо, демек тәжірибеңіз бар екен? Иә. Кішігірім. Аздап бар, иә. Түсінікті, тамаша. Ал кімнің қандай пікірі, сұрағы, ойы айтатын? Маржан ханым, Нұрсұлтан. Я мен күшті көрініс көріп отырмын да, сіздерге қатты қуанып отырмын. Енді Айжарқынға сұрағым бар. Сіздің бірінші тойыңыз болмай қалды ғой, күйеуіңіз келмей қалды. Енді болашақта қандай той күтесіз? Шынымды айтсам, бір әңгіме қылып күшті қылып айтыңызшы, сіздің әңгімеңіз сағынып қалдық біз. Негізінде шынымды айтсам, былай той болмай қалса да ол күнге де ренжімеймін. Главный, ерекең бізді бақытты қылып ел қатарына қалдырмай, бірге өмір сүрсек болды, Алла қаласа. Нұрсұлтан. Керемет қой, бәрі әрине керемет қой. Осылай керемет болып жалғаса берсін. Бір, екі сұрағым бар. Екі. Бір-бірлеріңнің ата-аналарыңның аттарын білесің бе? Ерасылдың мамасының атын білесің бе? Ұмытып қалдым мен, сұрағым негізі. Енді енесін атын атамайды ғой, сондықтан мама деп жүре береді, оны білу. Ереке, саған сұрақ енді. Сен той болу, тойға саған қанша уақыт керек? Той жасы, уже үйленуге ұсыныс жасауға. Негізі? Қашан, қай уақытта түсінесің сен? Нұрсұлтан, түсінікті айт жауап берейін. Өйткені бұл өміріндегі маңызды нәрсе болған екен, мен нақты өзіме сенімді болуым керек. Өйткені то, что екінші рез ажырас кетпейтінде, бір лез дакан сүйленетінде қадамға көзім жеткеннен кейін, иншалла берсе дүркіретіп той жасаймыз. Енді білмеймін, бұл сұраққа нақты жауапты айту өте қиын сияқты. Мысалы, үш ай, төрт апта, екі күн деп мысалға айта алмаймыз ғой. Қашан іштен бір сезім, іштей бір сенімділік пайда болған сәтте Ерасыл өзі нақты қадамын жасайды, иә? Иә, бұйырса. Арыстанның бір сөзін естіп қалды, микрофон сайтқан. Бір күн ерекем болсам ғой, шіркін деп отыр енді. Бұл тек қана Арыстанның емес, менің ойымша барлық жігіттердің арманы. Дәл осындай бақыт бізге де бұйырсыншы деп отыр іштерінен. Қызығып. Жақсы ниет, жақсы ой болу керек қой, иншалла берсе. Бауыржан. Иә, негізі күшті барлығы ше, әдемі негізі. Сендер үшін шынымен қуаныштым. Бірақ енді жұп болып жатсыңдар, енді алға тоже қадам жасайсыңдар ғой. Кім саған сұрағым, Ерасыл. Жалпы Айжарқынды ата-анаңмен таныстырмасаң да, бір ағаларыңмен, жеңгелеріңмен таныстыратын ойың бар ма негізі алдағы уақытта? Енді ол ясын нәрсе ғой, алдағы уақытта жақсы болып кететін болса, енді біз әлі екеуміз танысу үстіндеміз ғой, енді ғана жұп болдық, танысу үстіндеміз, бір бірімізді жаңа қырдан татыр. Иншалла бұйырса жақсы болып кететін болатын болса, мен сөзбен емес қадаммен жасап отырмын ғой, бұйырса алып барамыз талдырғанға да. Барлығы барлығы алда. Темірлан, Тима. Айжарқын, сізге сұрақ тікелей. Сіз алдыңғы эфирден, енді әсерлі эфирлардан кейін үй ішіңізбен сөйлестіңіз ба? Және де маған айтқаннан кейін, сіздің үйдегі туысқан туғандарыңыз енді бұрынғы өмірде, солар қалай әпкелерімен сөйлесіп, қалай осыған қарап жатыр қазір сіз жұп болғаныңызға? Қарсылықтар жоқ па? Мен негізі ренжімен қазір бір нәрсе айтсам, мен өткен эфирде айттым, точка осы жерден қояйық нүктесін, менің туысқаным, бауырым туралы сөз қозғама. Иә, бізде қазір жарнама. Құрметті көрермен, Еуразия бірінші арнасынан алыстамаңыз, өйткені бізде тағы да тосын сыйлар өте көп. Құрметті көрермен,
мен қосылайық жобасы жалғасуда. Ортада біздің бір дегенде жалғыз жұбымыз Ерасыл мен Айжарқын. Енді жол бастап берді, жол ашып берді, қалған жұптарымыз көбейет деген үміттеміз, ниеттеміз, е? Енді Амина сырттағы редактордың қолына тапсырып кеттік. Аминаны кішкене ұйқысы кеп кетті Ерасылдың қолында отырып, е? Ерасыл өзі жарнамада мен бір түрлі болып отырмын, бір түрлі болып отырмын дейді. Е, Ерасыл, жақсы ма, барлығы дұрыс па? Е, керемет қой. Айтып отырмын ғой, өмір сүрген сайын қызық болып бара тұр деп. Күн өткен сайын қызық дейсіз, е? Е, күн өткен сайын қызық болып бара тұр да. Жақсы, приятное чувство ғой. Мхм. Салтанатта кезекті белгіміз бар еді. А, психологиялық тұрғыда дейді. Ән Азот. Иә? Салтанат, айтарыңыз бар ма енді? Ақыры сізге камерада, микрофонда кеп қалған екен. Мен Айжан дейміз ғой, біз өзіміз үй жақта жүрген кезде Айжан деп айтатын едік. Қуаныштымын сен үшін өте. Ерасыл керемет жігіт. Біз бір районда тұрғанбыз, микрорайон дейді. Сіздер көрші болдыңыздар? Көрші болдық, үйіне барып, тамағын жеп, үйінде қалай күтіп алатын, өте қонақ жай, тамақтар өте дәмді, өте пысық қыз. Бала жанды, мен де баламды қатты жақсы көретін. Сен үшін өте қатты қуаныштымын. Ерасыл керемет жігіт. Ерасыл өте керемет жігіт. Қуаныштым, иә, сіздер үшін қуаныштым. Рахмет. Бақыт тілеймін. Амин. Негізі Ерасыл. Мөлдір, сөзің аузыңда, бізде хабарласқан көрерменнің пікірі бар екен, көрерменді күткізе алмаймыз, сондықтан тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Алло. Алло, саламатсыз ба, Диана ханым? Амансыз ба, тыңдап тұрмыз өзіңізді. Менің есімім Динара, менің деген 4 балам бар, Аллаға шүкір 15 жыл отау құрып, жолдасым бар. Осы сіздің бағдарламаңызды менің қызым қарайды, үлкен қызым. Мен бұрын соң кішкене қарсылық көрсетемін, көп қарама қызым, себебі әлі сен жассың дегендей. Бірақ сіздің бағдарламаңыздың арқасында көп деген затты білемін, деген енді жан жақты көп қарамаймыз ғой дегендей, бірақ әр адамның тағдыры әртүрлі екен. Мен осы бағдарламаны кешегіде бір Айжарқынның өмірбаянын тыңдап, қатты жүрегім ауырды, шынымды айтайын. Өзі сондай мейірімді, өзі көзі жылы, сондай бір шынайы қыз екен, ақ көңілді қыз. Орысшалап айтып кетсем, біздеріміз батыша қой. Такие люди очень редко встречаются, очень, вот с такими глазами в наше время это очень редкий случай. Ерасыл, сізге мен жаңағы бір сөзімді айтқым келеді, деген ер азаматсыз, өзіңіз жаңағы келбетіңізге, атыңызға, затыңыз сай, сондай бір жаңағы қыздар айтады ғой, достармен жігіт. Сіздің де көзіңіз, жүзіңіз жылы. Алла разы болсын сізге, осындай шешімге келіп, жаңағы өзіңіздің өмірге өз көзқарасыңызды өзгерткенсіз осы бағдарламада. Мен шынайы мықты бір көңілді болдым. Балдарым түнде бір ұйықтап тастайын да, ютубтан бәрін теріп аламын да, осыны қарай түсінімді. Именно осы екеуіңізді кәдімгідей қарап, қолдап, бір мықты риза болдым сізге. Алла тағала сізге алдағы уақытта үбірлі шүбірлі болып, атамаңызды бағып, екі жаққа да абырой берсін сіздерге. Өмір болғасын болады, дұрыс те болады, реніш те болады. Барлығы болады, соны екеуіңіз мойымай, қол ұстасып, Айжарқын, сен жүзің жылы, сен бәрін кешіре білетін жар бол. Ерасыл, сен тек алға, отбасың үшін, ты должна ее везде беречь, и любой жерден сен оны алып шығуың керексің. Ты должен быть опорой, ты стена. Сол енді жартылай орысша, жартылай қазақша резюмендер, оның шын ниетім. Мен қасымда 4 балам отыр, маған қарап, мама деп. Диана ханым, рахмет, осындай бағдарлама, осы іштегі қыздар, жігіттер, бәрімізге осындай жақсылық тілеймін. Ең бірінші қыз бала өзі дұрыс болса, қыз бала өзінің шын ниетімен жаңағы бесплатшы. Алдағы өмір ер азамат жігіт өзі қарайды да, өзі біледі. Көп рахмет, Динара ханым, сізге жалынды сәлем жолдаймыз. Енді Айжарқынға да дәлсіз сияқты 4 баланың анасы атану бақыты бұйырсын. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Ерасыл, Айжарқын, енді
Баршамыз тек қана тілекшіміз. Әзірге көз сүйіп кетпесін, сіздерде барлығы керемет жалғасып жатыр. Біз тек қана қуанамыз. Рахмет, Яна ханым. Біздің тараптарға жақсы не деген хаттар келіп жатыр. Және хабарласқан көрерменге де рахметімді айтамын. Алла разы болсын сіздерге де. Барша көп бақыт тілейді, жақсылық тілейді. Сол тілеген жақсылықтарыңызды Алла тағала сіздерге екі еселеніп берсін. Иншалла бәрі жақсы болады деген сенімдеміз. Рахмет. Айжарқын, айтарыңыз бар ма? Ерекең сөзіне қосыламын деймін ба? Ереке деп айтқанның өзі қандай, иә? Қалай құлаққа жағымды естіледі? Ұнайды маған. Ұнайды маған дейді. Бізге де ұнап жатыр. Рахмет, сіздер ортаға шыққан сайын біздің көңіл күйіміз көтеріліп қалатын болды. Сіздерді жиі көргіміз келеді ортада. Кездесулеріңіз жалғаса берсін. Барлығы ұзағынан сүйіндірсінші. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Сізді шығарып салайық.